бағасы қымбат, айтар сөзі арзан, қазір коучтар көбейіп кетті ғой. Енді сіз ойламайсыз ба, ол ертең әлжуаз қоғамда өз орнын таба алмайтын бір бала артынан дүние келеді деп. Сондай бала өсіп келе жатыр деп. Енді ондай бала өсіп келе жатыр деп ойламаймын. Ондай балалар өсіп кетіп бір буын солай қалыптасты олар. Оны біз көзбен көріп қолмен ұстап отырмыз. Жаңағыдай қит етсе сөз көтере алмайтын, сосын жаңағы биіктіктен өзін лақтырып жіберетін, сәл болса венасын кесіп қорқытатын, болмаса жаңағы өзіне ауыр қаттырақ сөйлеген адамдармен ерегісіп өшетін, болмаса жаңағы өзіне қол салатын оқиғалар көбейді ғой енді мысалға. Енді қазақша бұл не дейді? Тыйымсыз елдің баласы диуана болады дейді. Енді тыйым талап болмағаннан кейін шынымен енді бұндай проблеманың күрделенетін жері бар. Олай болатын болса, біз енді осы мәселені реттеу үшін андай бір қатаң радикалды тыйымдар болып, ұрып соғып балаға шынымен де бір травма беріп, оны бір ерегістіріп алмас үшін ол тыйымдардың бәрі классикалық жолмен салыну керек, яғни қисса форматында. Бірақ енді бұны шыны керек, шамадан тыс өзін модерн санайтын, шамадан тыс өзін заманауи санайтын ата-аналар бұның ішіндегі сол бір-екі классикалық қиссаға діни термин кездескені үшін ғана қабылдамай қояды. Ал бірақ тыйымды салған кезінде ол кішкентай 5-6-7 жасар шолжаң бала оны түсінбейді ғой енді. Сондықтан тағы да проблема асынып кетеді. Енді біз бұл проблеманы шешу үшін не істедік енді? Бұны былай барынша түпкі мәніне үңіліп, түбінен осы проблеманы у-шусыз, ың-шыңсыз, жанжалсыз шешуге күшін салған ғалым Алма Қыраубаева. Оны ұлттық мектеп деген қазір кітабымыз шығардық. Сенім деген бағдарлама жасап 93 жыл өзінің жекеменшік мектебін ашқан. Егер қазір бізді көріп отырған мұғалімдер, ата-аналар болатын болса, олар да осы Алма Қыраубаеваның ұлттық мектеп деген кітабын сатып алып ашып оқитын болса, осы академик ғалымдардың өзі, ғылым докторларының өзі осы ұлттық мектепте қазақы тәрбие қалай берілу керек деген кезде мен айтып жүрген қиссалардың бәрі соның ішіне енгізген.